Жапонияның жоғарғы технологиялық компаниялары Қазақстанмен арадағы қарым-қатынастарын одан әрі дамытатын болды. Осындай өзара мәмілеге бүгін екі елдің өкілдері келді. Екі жақты ресми кездесуге күн шығыс елінің экономика, сауда және өнеркәсіп министрі Тосимитсу Матеге қатысты. Еліміздің инвестициялау және даму министрі Әсет Исекешев шетелдік компаниялардың Қазақ жерінде жайлы жұмыс істеуіне қолайлы жағдай жасалған тілге тиек етті. Тараптар екі ел арасындағы инвестициялық мөлшерін көтермелеп, энергетика, медицина, автомобиль құрастыру және логистика сияқты басқа да салаларда бірлесіп жұмыс істеуге уағдаласты. Осының аясында елімізге Жапонияның маманданған кадрлары келіп, өңдеуші салада бар білгендерінен бөліспек. Кейін Әсет Исекешев жапондық мейманмен бірлескен мәмілеге қол қойды. Ал инвестицияға бағытталған негізгі келісімге қол қою үшін үстел басына Қазақ онкология және радиология ғылыми зерттеу институтының директоры мен жапондық компания президенті шақырылды. Этот визит мы давно ожидали. Жапондық меймандардың бұл сапарын біз көптен күткен едік. Шетелдік делегациямен арадағы мәмілелердің негізгісі энергетика саласына қатысты екенін айтқым келеді. Өйткені жапониялық тарап атом энергетикалық саланы дамыту ісіне аса қызығушылық танытып отыр. Сондай-ақ логистика саласын айтуға болады. Жапония компаниясы Қорғас шекарасында логистикалық орталықты салғанын білеміз. Оның құрылысы сәтті шықты. Енді келешекте күншығыс елі осы транзиттік жолды пайдаланып Еуропаға шығуды көздеп отыр.